Шымкентте демалыс күндері ұшу Саньда спортынан қалалық ғашық біріншілік өтті. Нөмірі 11-ші шығыш жекпе-жек спорт мектебі ұйымдастырған дода 3 күнге созылды. Жеңіске жеткенде республикалық жарысқа жолдама алды. Сайрам мөлтек ауданындағы спорт ойынар тәсім күнту Арымбек барып қайтты. Сайрам халқы 3 күн бойы спорт сайысын тамашалады. Ушу Сандыдан қалалық біріншілік 2008-2010 жылы туған жасөспірімдер мен 2005-2007 жылғы туған жастар арасында өтті. Оған Шымкенттен өзге бірнеше өңірдің спортшылары қатысты. Открытый чемпионат басқа қалаларды шақырғамыз. Бұл қалалар Ақтөбеден, Қырамтаудан, Тараз қалалары келген, Түркістан облысынан келген. Чемпион болған балдар, Құдай қаласа, Қазақстан чемпионатына іріктеу жарыс кетеді. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, негізгі мақсат балалардың спортқа қызығушылығын арттыру. Аталған спорт түрін елімізде одан әрі дамыту. Мұнда жеңген спортшылар республикалық турнирге, одан жеңгендер әлем чемпионатына қатысады. Проходит чемпионат города по ушу Саньда. Сайрамда ушу Сандадан қалалық чемпионат жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Мұнда біз жастар арасында Қазақстан чемпионатына қатысатын спортшыларды анықтаймыз. Республикалық біріншілік 19-20 қазан күндері Астана қаласында өтеді. Ал ол кезде жеңгендер 90 айында Индонезияның Джакарта қаласында өтетін әлем чемпионатында Қазақстан намысын қорғайды. Жас спортшылардың ендігі мақсаты да айқын. Қалалық республикалық додаларда топ жару, чемпион атану, еткен еңбектің нәтижесін көру. Алда Қазақстанға қатысамын деп. Сол арман. Спортмастер асамын деп. Қалалық ушу Санда Федерациясы президенті мұндай біріншіліктерді жиі-жиі өткізу керек дейді. Оған себеп спортшылар арасында достық ынтымақтастықты арттыру, болашақ әлем чемпиондарын жан-жақты тәрбиелеу. Выражаю благодарность. Осы чемпионатқа шәкіртін алып келген жаттықтырушыларға, жарысты ұйымдастырушыларға алғыс айтамын. Бәрі тамаша, жинақы, кәсіби түрде өтіп жатыр. Біздің балаларымыздың спортты таңдап, үздіксіз жаттығып, қалалық республикалық турнирлерде жеңіске жетіп жатқаны қуантады. Сайрам мөлтек ауданында өткен чемпионатқа бірнеше өңірден жалпы 260 спортшы 45 салмақ дәрежесі бойынша қатысты. Жалпы есепте Шымкент қаласының ушу сандашылары жеңіске жетті. Шахар спортшылары 28 салмақта чемпион атанды. Одан кейін тараздықтар 8 салмақта қарсылас шақ келтірмеді. Түркістан облысының спортшылары 5 салмақта, Ақтөбе облысы жастары 4 салмақта бірінші орын иеленді. Оларға медаль, грамота мен бағалы сыйлық берілді. Күнту Арымбек, Әлі Мәлік, Ербол Махашев, жаңалықтар.